Түркістан тарихының жаңа сыры ашылды. Рухани шаһардағы ең көне қалашық Күлтөбенің маңайынан Қоқан және Қазақ үйлерінің орны табылды. Осыдан 10 күн бұрын қазба жұмыстарын бастаған археологтар тарихи аймақтан табылған мәдени жәдігерлердің жасалған уақытын анықтап жатыр. Түркістандағы Күлтөбе қалашығының солтүстік бөлігінен 17-ші ғасырда Қазақ хандығының үйлерінің орны табылуда, ал 70 сантиметр биіктікте Қоқан дәуіріндегі 19-ші ғасырдың екінші жартысындағы үйлердің қалашығы, яғни қабаты анықталуда. Мұнда күлі де сол қалпында сақталған тандыр, дәлі және есік орны бар. Үйтіреге арналған тас ұстындар шоғырының да беті ашылып келеді. Түрлі ғасырға тән қыштан жасалған құмыраның жарты бөлігін археолог мамандар жерден қазып алды. Күлтөбе қалашығы Түркістанның ең көне бөлігі. 1975 жылғы аэрофото суреттермен салыстырғанда тарихи нысан өзгеріске ұшыраған. Қазба жұмыстарының басты мақсаты тарихи жәдігерлерді анықтап, ашық аспан астындағы археологиялық музейге айналдыру. Ғылыми зерттеу жұмыстарының басты мақсаты қаланы ашып, оны консервация және реставрациядан өткізіп, осы жерден археологиялық парк жасау, сөйтіп оны көрерменге ұсыну. Қазба жұмыстарында бүгінде 80 адам жұмылдырылған. Алдағы уақытта олардың саны 300-ге жетуі мүмкін. Өйткені Түркістанның жарыққа шықпаған сырлары көп. Мына жақта хан мешіті, хан ордасы бар. Ол жердегі жаңа ескі тарихи магистралды жол бар. Соларды ашып, оларды да жаңа туристердің жаңа жүруіне қолайлы қып жағдайын туғызамыз. Бұрыннан бері тұрып келе жатқан көне ақсақалдар бар. Олар жаңа осындай жолдар болғанын айтып жатыр. Қазіргі археологияның сол мақсаттарының бірі сол жерасты жолдарын табу, оны жаңағы жаңғырту, сонан кейін оны ертеңгі күні халықтың игілігіне туристерге тапсыру. Қожа Ахмет Яссауи өмір сүрген кезеңді ашып көрсету мақсатында қолға алынған зерттеу жұмыстары 3 жылға жалғасады. Өйткені тарихи мәдени мұраның бай дүниесіне үңілу, өткенге құрметпен қарап, келешектің қамын ойлау бүгінгі күннің өзекті тақырыбы. Түркістан қаласынан Айзада Бидан, Нұрдин Ысқақов, Нұржігіт Барпиев, Туран Ньюс.